Құрметті көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы. Ұйқыдан оянып, бізді көріп отырған барша көрермен сіздерге таң қайырлы болсын. Қайырлы таң, достар. Бүгін Арафа күні. Ал ертең күллі мұсылман қауымы құрбан айтты қарсы алады. Иә, құрбан айт мерекесінің қарсаңында студияға Алматы қаласының бас имамы Төлеби Оспанды шақырдық. Ассалаумағалейкум, Төлеби мырза. Уағалейкумассалам. Қалайсыздар? Көңіліңіз қалай? Керемет, Алла разы болсын. Алла келе жатқан, мереке барлығымызға да құтты болсын. Амин. Көңіл күйіңіз жақсы ма, амансыз ба? Өте керемет, бүгін Арафа мінекей жұмаға сәйкес келіп отыр. Иә, енді жұма қабыл болсын, дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Әр үйдің ішінен бүгін бауырсақтардың есі шығып, сондай бір керемет күн. Иә, енді айта қойыңызшы, Төлеби мырза, енді мына бүгін енді Арафа күні, ертең енді мысалы біздің мерекеміз көптен күткен. Осыған орай біз бүгін қандай бір ережелер деп айтпай қояйын, бір қандай дәстүрді ескеруіміз қажет? Қалай дайындалуымыз қажет? Ассалаумағалейкум, барша көрермен қауымға, мына бүгінгі Арапа күні, жұма күні және келе жатқан құрбан айт құтты болсын. Бүгін қажылыққа аттанған бүкіл қажылар Арафат тауында тұрып, дұға тілейді. Бүгін сондай бір керемет күн. Ал енді қажылыққа бармаған мынау сізбен бізді не істейміз? Сізбен біздің жасайтын бүгінгі амалымыз, әрине, бүгінгі енді көп адам ораза ұстауға әрекет жасап, осы күннің сауабына кенелу үшін. Сосын ертеңгі айтқа дайындаламыз. Әрине, ерекше бір жаңағы дайындықты жаңағы талап етпейді. Бар болғаны жуынып, шайынып, осы мерекелік көңіл күйді сыйлау үшін болса, жаңа киім болмаса, жаңағы күнде киіп жүрген киімнің тазасын және хош иіс себініп, ертең Құдай қаласа, Алматы халқы 6:30-да айт намазын оқуға мешітке жиналу керек. Осы 6:30-да бұйырса, қаланың 53 мешітінде айт намазы оқылады. Міне осы айт намазын оқығаннан кейін біздің осы айт мерекесін тойлауымыз өзінің иманлық сән салтанатына қарай арғарай жалғасады. Өзі қарап отырсаңыз, біздің мерекеміздің өзі, мұсылманның мерекесінің өзі осы Аллаға бірінші құлшылық етумен басталып отыр. Осы неше түрлі мереке бар ғой. Мерекенің әр түрі бар. Оның қалай тойланатында әр түрлі форматтары бар, үлгісі бар. Жаңағы ассалаумалейкумның өзі әр түрлі жынойнақпен басталатын, яке жаңағы шариғатқа, жалпы дәстүрімізге қайшы келетін әрекеттермен басталатын мерекелер бар. Ал мұсылманның мерекесі қарасаңыз, таң азаннан Құдайға шүкір етумен, Құдайға тәубе етумен, құлшылық етумен басталып отыр. Сол екі рәкағат мерекелік намаздан кейін біз ары қарай өзіміздің осы мерекемізді тойлауды бастаймыз. Туған туысқандарға, әріптеске, жақындардың үйлеріне айтшылаймыз. Құрбан шалу үшін арнайы белгіленген орындарға барып, мүмкіндігі жететін адам құрбандығын шалады, оның еттерін үлестіреді. Міне осындай өзінің бір рухани тұрғыда бір мәресере күйде бұл мерекені біз өткізуіміз керек. Бұл күндері сауапты амалдарды жасау Құдайға жақындататын болса, ал енді керісінше осындай жақсы күндерге жетіп тұрып, бұл күндерде күнә істеу, күнәға бой алдыру, бұл да адамды Құдайдан ұзақтатады. Сондықтан жақсы күнге жетіп тұрып, жаңағы жамандықтан арыла алмаған адамның өзі қаншалықты өзінің рухани тұрғыда төмен адам екенін көрсетеді. Сол себепті барша жұртшылықты осы күндері қандай қолыңыздан жақсылық іс келеді, сонда жақсы амалдарды, жақсы игі істерді жасауға баршасын шақырамыз. Тамаша. Ағайынды айтыңызшы, осы құрбан айтта кімге құрбан шалу міндеттелген? Жалпы қандай адамдар? Барлығымызға міндеттелген бе, әлде белгілі бір? Ақыл есі дұрыс, балиғатқа жеткен, дәулетті, жолаушы болмаған адамға құрбан шалу міндет болады. Дәулетті дегенде бұл жерде 85 грамм алтынға
немесе соның құнына тең келетін қаражатқа ие болған адам. Енді мына зекет сияқты ол бір жыл айналуы шарт емес бұл құрбандықта. Сол көлемде бұл енді шамамен енді 85 грамм алтынның несін қазір бағасын шығарсаңыз, сол теңге адамның қолында бар болса, сол адам болса құрбандықты шалуға әрекет жаса керек. Оның мойнына міндет болады. Ал енді бұдан өзге бізде білесіздер, айлықтан айлыққа күн көріп жүрген адамдар бар. Қаншама жас отбасылар, олар да ниет етеді. Міндет болмаса да бізде мына осы жылына бір келетін құрбан айтта малыш алып әйтеуір Аллаға жақындайық. Өткені құрбан деген сөздің өзі мағынасы жақындау деген сөз. Яғни кімге жақындау? Құдайға белгіленген уақытта белгіленген малдың түрін шалып Құдайға жақындау деген сөз. Сондықтан сол бізде жақындайық деген мақсатпен міндет болмаған кісілер де шалып жатады. Әрине ол өзіне бір жақсылық, өзіне сауап. Сол себепті міндет болатын адамдар әрине жаңа жоғарыда айтылған кісілерге, әсіресе соның ішінде жаңағы дәулетті қаражаты бар адамға міндет болады. Өзі дінімізде мынау ғибадаттар бөлінеді ғой. Денемен жасалатын ғибадаттар болады, қаражатпен жасалатын ғибадаттар болады. Бұл екеуімен де жасалатын ғибадаттар болады. Бұл екеуімен жасалатын ғибадат жаңағы қажылық. Адам ақшасында берді, барып өзі тауап жасайды, Арафатта тұрады. Ал енді ақшамен жасалатын ғибадаттарға мінекей осы жаңағы біздің зекетіміз, осы құрбандығымыз соған жатқызуға болады. Сол себепті бұл да бір үлкен бір құлшылық. Осы жағдайы жеткен адамдар осы күндері жаңағы мүмкіндікті жіберіп алмау керек. Пайғамбарымыздың бір өте керемет хадисінде айтады, адам баласы осы айт күндері құрбандық шалып қан ағызудан басқа сүйкімді амалмен Құдайға жақындаған емес дейді. Әр түрлі амалдар бар бұл күн жасайтында. Ата-анаңызға сыйлық жасайсыз, балаларға біреуді қуантасыз, дастархан жаясыз, көп намазға бардыңыз, дұға жасадыңыз, зікір салдыңыз. Осы амалдардың ішіндегі пайғамбарымыз айтады, Құдайға сүйкімді болған, ұнамды болған амал бұл құрбандық шалу дейді. Сондықтан бұл сүйкімді болған амалды, яғни таңдау тұрған кезде қайсы сүйкімдірек, тауардың өзінде де жаңағы қайсы басымдырақ? Басымдырақ деп қарайтын болсақ, мынаның сауабы көп болғандықтан мүмкіндігі жететін адам бұны жіберіп алмау керек. Енді айта алыңызшы, мысалы енді қазір жасыратыны жоқ. Бүгіннен бастап енді малдың бағасы енді көкке шығып кетеді. Бұл енді жасанды түрде малдың бағасын көтеру қаншалықты дұрыс? Дәл осы береке барысында. Бұл енді өзі тек қана құрбан айт емес, өзі кез келген науқандағы, науқан кезінде өзі базарда болатын жағдай ғой. Бұл тек қана мал емес, ертең көріс, мынау базардағы азық-түліктің бағасы, осыған сай адамдардың дастарханға алатынын біліп, кейбір заттардың бағасын қымбаттатуы мүмкін. Бірақ енді мына біздің енді Алланың сүйкімді жаңағы өзінің бір жаңағы ісі болғандықтан кейін осы мәселе қаншалықты дұрыс, оны мұсылмандар түсіне тұра. Мынау сол саудагерлер, бұл жерде мынау құрбан шалушылардың да жағдайын түсіну керек. Шамадан тыс бағаны шарықтату бұл дұрыс емес бұл. Өйткені адамдарға, құрбан алушыларға жасаған ол бір қиянат. Әрине олардың да айтатын кейде біз енді көп олармен де жұмыс жасаймыз. Айтатын уәждері малды құрбандыққа мен оны семірттім, бақтым, қақтым. Сондықтан осындай баға болып отыр дейді. Бірақ көп жағдайда сол базардағы анау негізгі малды баққан, малды семірткен адам емес, ортадағы жаңағы делдалдар бұл жерде бағаны жаңа ортадан ақша көру үшін сатушы адам кішкене бағаны көбірек қойып жібереді. Сосын мынандай сөздер айтады. Құрбандыққа алып жатсың ғой, саудаласпа, бұқалай деген сияқты. Бұл дұрыс емес негізі. Алушы құрбандық малын алушыларға айтарымыз, оның ешқандай сөкеттігі жоқ. Саудаласыңыз, қалтаңызға қарап мал іздеңіз. Ол жаңағы аузынан шыққан бағаға малды ала салу керек деген ешқандай қағида жоқ. Саудаласу сүннет. Сондықтан барған кезде мысал айтайық, 70 мың теңге деді, 90 мың теңге деді. Оған көңіліңіз толмай тұрма, ол малдың түріне қарап бағасына көңіліңіз толмай тұрма, саудаласыңыз.
Kança alın gelir? 85'ke alınız gelir mi? 82'ke alınız gelir mi? Yani bu sauda degen iki taraftın kelisilgen kezindegi şıgatın närse go bul degen. Şeşim. Ortak şeşim. Min osıgan satam ala sal degen äңме bolmaydı go oldu. Kurban aytta da sonday. Kurbanlık malın alu kezinde de osı närsenin iki taraf eskeru kerek. Osı sätti paydalanıp bizim mına osı erteng arnay belgilengen orında mal satatın bizdin jañağı osı kurbanlık malın satuşlarga aytarmız. Kalktın da jağdayın tüsünüp kazır hiç kimge oñay emes, hiç kim erkeninden barıp o kurbanlıkta çalmaydı. Barlığı da aytır Kudayga jaqındau maqsatında Kudaydın mindetin orındasaq eken, otbasımızga bala şağama bir jaqsılığı tiyse eken degen osınday niyetpen şalat. Sol niyetin, eldin niyetin payda körüge aynaldırmasa eken, eldin de kalktın da jağdayına tüsünüp saudagerler durus baga koysa eken degen osı eferdi paydalanıp sonra aytkım geled. Bәрекелді, мен жаңа сіздің сөзіңізге толықтай қосыламын. Тағы да бір мәрте қайталап өтейік. Ертең жақсы амал жасайтын күн, осы жақсы күнге жетіп, ертең жаман әрекетке бой бермейік. Керісінше, жақсы әрекет істеп, сауап жинауға ұмтылайық. Иә, бәрімізге көмектесейік. Аға, енді айтыңызшы, өмірден өткен адамның атынан құрбан шалуға бола ма? Жалпы құрбан бұл тірге міндет. Бірінші кезекте біз осыны ажыратып алайықшы. Sonduktan birinci otbasındağı adamlar sol otbasının atından bir kurbanlık şalınuğu kerek. Al odan kiyin barıp janağı nəpil kurbanlık retinde sol janağı marhum bolğan atanasının, ağayın tuğustarının, baskalarının atından Allah Tağala soğan savabın jetkisin dey oturup ol kurbanlık şalınsa boladı. Bizde o astınsızıp ketetin aytat, astınsızıp aytatın bir mesele var. Mınau jaqın arada kisi qaytıs bolsa, sol kisinin 3 yılğa deyin jağı artınan atınan sütüp jağı mal şalıp oturat. Sütüp negizgi özü şalu kerek bolğan kurbandık jayına qalat da, ana malı soyduk boldu dep oylaydı da. Bul jerde tiri adamnın, tiri otbasının misalı менің атымнан шалынуы керек болған құрбандық шалынбай қалады дағыны, жаңағы басқа кісінің атынан, дүниеден өткен адамның атынан бір құрбандық шалып, болды осымен жаңа шалдым деп, осымен тамам деп, сонымен қалып кетеді. Бұл жерде оның мойнынан уәжібі түспей қалады. Міндет түспей қалады. Сол себепті бұндай құрбандық шалуды ниет еткен адам бұны шариғатта шектемейді. Хазіреті Әлидің де осылай жасағаны өзінің атынан, отбасының атынан, екіншісін пайғамбарымыздың атынан шалғандығы жөнінде риуаяттар бар. Сондықтан бірінші өз атыңыздан шалыңыз, одан кейін жаңағы марқұмның атынан шалу керек. Егер үйде бірақ қой, сойылатын бірақ қой болса, сіздің қаражатыңыз бір ғана қойға жететін болса, онда өз атыңыздан шалыңыз. Өйткені сізге міндет ол. Тірі жүрген сізге ол уәжіп. Бірінші өзіңіз орындаңыз оны. Одан кейін барып жаңағы мынау неде самолетке отырған кезде не дейді бірінші? Бірінші өзіңізге тағыңыз. Сосын барып балаңызға тағыңыз. Сол сияқты бірінші адам бұл енді бір мысал ғой енді. Бірінші адам ол міндетті өзі орындауы керек. Қажылықта да сондай. Мысалы бәдел қажылық деген бар. Бір кісінің атынан қажылық орындау деген, яғни бара алмайтын, яки дүниеден өтіп кеткен. Сонда сол қажылықты кім орындайды дегенде, бірінші өзінің қажылық парызын өтеп келген адам орындайды. Мысалы, әлі өз Меккеге бармаған, Меккеде қажылығын өтемеген адам, атасының атынан, марқұм әкесінің атынан ол қажылықты өтей алмайды. Бірінші өзі өтеу керек. Құрбандықта да сондай. Бірінші өзің шал, өзің отбасыңнан. Ал содан кейін мархабат, патша көңілің білсін. Қанша қой соясың ары қарай. Қанша жаңағы кімнің атынан шаласың, ол енді екінші жаңағы мәселе болып қалу керек. Бәрекелді, бұны енді асыл сізіп тұрып айтқаныңыз дұрыс болды. Орынды сұрақ болды, орынды жауап. Енді дәл осы мәселені тағы да бір өзім үшін сұрайын деген, мысалы ертең құрбандық шалдық. Оны менің естуімше бір үш бөлікке бөлу керек дейді. Соның сол қаншалықты дұрыс, бұл міндеттелген ба? Үш бөлікке бөліп біреуін өзіңе қалдыруың парыз дейді.
Екі бөлігін, мысалы, мұқтаж адамдарға тарады дейді. Осыны жақсылап түсіндіріп берсеңіз. Енді пайғамбарымыздың көрсеткен үлгісі бұл ет таратуға қатысты құрбандық етін. Үшке бөлінеді. Бір бөлігі сол айт күндері келген қонақтар бар, ағайын туыс бар, көрші қолаң бар. Сол кезде ол асылады. Бір бөлігі өзінің отбасына алынып қалынады, бір бөлігі мұқтажға таратылады. Енді бір адам бар енді, негізі үйде ет бар ода. Ол дәл сол құрбандық етіне мұқтаж болып тұрған жоқ. Ол қаласа, Құдай осы мен сенің разылығың үшін осы құрбандықты шалдым, деп түгелімен де оны мұқтаждарға таратуына болады. Енді бір отбасы бар, жаңағындай айлықтан айлыққа күн көріп жүрген. Өзі енді отбасының амандығы үшін құрбандық шалды. Ол адамның өзі етке мұқтаж. Негізі де, онда ол адам етті толығымен өзінің отбасына алып қалуына да болады. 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 Егер өзі мұқтаж болса. Өзі мұқтаж, өзі құрбандық шалып өзіне алып. Яғни мұқтаж дегенде етке мұқтаж. Өзі айлықтан айлыққа күн көріп жүр. Оның жаңағы артық табысы жоқ. Бірақ ниет қылып құрбандық шалды. Яки оның бала шағасы көп. Сіз ба? Сондықтан ол толықтай өзіне алып қалуына да болады. Яғни осындай үш түрлі бұның жолы бар. Толықтай таратуына да болады. Үшке бөліп таратуына болады. Немесе өзіне отбасына мұқтаж болса, бала шағасы көп болса, өзіне алып қалуына болады. Бәрекелді, түсінікті. Жауабыңызға рахмет. Енді түсініп жатырмыз, енді бізде енді білімімізді арттырамыз ғой күннен күнге. Келіп осындай сұхбат бергеніңіз үшін сізге рахмет айтамыз, Төлеу Мырза. Мына бүгінгі дұға тілектеріңіз қабыл болсын, жұма мүбәрәк болсын. Ал енді ертеңгі біздің күллі мұсылманға ерекше мереке, құрбан айт мерекесін біз асыға күтудеміз. Сізге рахмет. Деніңіз сау болсын. Алла жар болсын, мереке құтты болсын. Рахмет. Таң студия бағдарламасының барлық шарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.